Алматы облысында да браконьерлік жолмен ауланған ірі көлемдегі балықтар кіленді. Уылдырық шашуға байланысты бірінші маусымға дейін барлық қаулауға тыйым салынған. Осыған қарамастан қаскүнемдер әлі уылдырық шашпаған 20 тонна балықты Алматы базарларына сатпақ болған. Осыншама көлемде заңсыз ауланған балықты табиғат қорғау инспекторлары алғаш рет ұстап отыр. Тауарды Алматыға жеткізу үшін браконьерлер үлкен жүк көлігін жалдаған. Бірақ Балқаш ауданында көлік ұсталып қалып, қаскүнемдердің әрекеті әшкереленді. Шопыр әлі толық түсіндіре алмайды, айтпай жатыр, но есін анықтаймыз. Үлкен бірінші ұсталынып тұр біздің Алматы облысында. Балықтың салмағын анықтау үшін жүк көлігі Қапшағайдағы балық заводына жеткізілді. Бұл жерде мамандар шығын көлемін анықтайды. Общий нанесенный ущерб от всего получилось у нас 11 миллионов 692 тысячи 729 тенге 68 тиынов. Егер балықтың уылдырық шашу кезінде заңсыз ауланғаны дәлелденетін болса, кінәлілердің сот алдында жауап беріп, 12 миллион тенге айыппұл төлеуіне тура келеді. Жүк автокөлігін Қапшағай қарай тас жолында салды. Балқаш ауданы ішкі істер бөлімінің қызметкерлерімен, балық инспекция инспекторларымен қазіргі уақытта қылмыстық іс қозғалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 335-ші бабы бойынша қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Қолға түссе істің немен аяқталатынын білетін жүргізуші балық былтыр ауланып мұздатылғанын айтады. Дегенмен тәжірибелі ихтиологтардың зерттеуі балықтың әлі уылдырық шашпағанын көрсетті. Это что это? Ну, это икра. По визуальным наблюдениям она находится сейчас где-то в третьем, ну, между 3 и 4 стадии. Балықтан соң жүк көлігі де тәркіленді. Заң бойынша ау мен тор секілді көлікте браконьерлік құралға жатады. Мұны естіген жүргізуші кабинаға тығылып алып, есікті ашпай полиция қызметкерлерін әбігерге салды. Бірақ жауапкершіліктен құтыла алмайтыны белгілі. Ұлан Нарынбек, Асқар Серғалиев, Данияр Мақатаев, Алматы облысынан.